Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін ерекше тағам түрін ұсынғым келіп отыр. Ол сюрприз деп аталады. Бізге қажет фарш, картоп, жуа, сәбіз және фольга қағазы керек. Ең алдымен салмасын дайындаймыз. Ол үшін картопты, сәбізді, жуаны кішкентай кубиктап тураймыз. Енді осы салмасын қызып тұрған майға 10-15 минут қуырып аламын. Дәміне қарай бұрышын және тұзын саламын. Салмасы дайын болғанша фаршымды дайындап аламын. Дәміне қарай тұз, бұрышын саламын. Және де иіні қанғанша фаршты осылай ұрғыштаймын. Келесі кезекте фольга қағаздарымды кесіп дайындап қоямын. Бұл жерде кесілген бір қағаз ол бір адамға болып саналады. Менде дайын болған фаршымды, салмамды енді біріктіріп қосамын. Ең алдымен фольга қағаздарымды төсеп, үстіне фаршымды осылайша жайып шығамын. Ортасына салмасын салып, айналасын осылайша жауып шығамын. Фольга қағаздарымызбен осылай әдемілеп жауып шығамыз. 180-200 градуста қызып тұрған пешке 30-40 минут пісіреміз. Жақын адамдарыңызға керемет көңіл-күй сыйлайтын, дәмі тіл үйіретін ерекше тағам түрі жасап көруге кеңес беремін. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.